Быйыл Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрянска қаласы мен жаңа Бұқтырма ауылындағы ауруханаларды жөндеуге 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады. Сонымен қатар Өскемендегі онкологиялық аурухананың хирургия бөлімшесін қалпына келтіруге 1,5 миллиард теңге бөлінеді. Бұл мекемеде 1982 жылдан бері жөндеу болмаған. Те проблемные вопросы, которые қала тұрғындары жедел медициналық көмек көрсететін орталықтың жағдайын айтып шағым айтатын. Мәслихат отырысында депутаттар осы мәселені көтерді. Қажетті қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары басталып кетті. Өзіміз құрылыс басында жүріп, сапалы әрі уақытылы аяқталуын қадағалауға аламыз.